Жаңа ережеге сай атаулы әлеуметтік көмек бергенде кейбір кіріс көздері ескерілмейді. Атап айтсақ, студенттік стипендия, мүгедек бала асырап отырғандарға берілетін қаржы, бір жолғы жәрдемақылар, қайырымдылық көмектер есепке алынбайды. Сондай-ақ, көмек алуға құжаттарды тапсыру үрдісі әжептәуір жеңілдеген. Атаулы әлеуметтік көмек берудегі жаңа талаптар қандай? Бұл сұрақтың жауабы күні кеше хабар арнасында тікелей эфирде көрсетілген «Большая неделя» ток-шоуында талқыланды. Бағдарламаның толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. После итогов мониторинга Алтай бұрын біз атаулы әлеуметтік көмек алушылардың ішінде мониторинг жүргізген болатынбыз. Оның қорытындысы бойынша 73 мың адамның қаржыны табысын жасыру арқылы алып келген анықталды. Ал көбіне көмекке көп балалы отбасылар мұқтаж. Сондықтан бұл санаттағы жанұяларды 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап бөлек шығарып, ешбір шартсыз жәрдемақыны отбасының кіріс көлеміне қарамастан беретін болдық.